Қайырлы күн біздің YouTube арнамыздың көрермендері. Бүгін біздер подкастымыздың келесі түсірілімін дайындап жатырмыз. Бізде қонақта дәрігер, врач, невролог, эпилептолог Дархан Бақытұлы. Қош келдің. Қош көрдік. Біздердің YouTube-қа подкастқа түсіру мақсатымыз халық пен дәрігердің арасындағы көкейінде жүрген сұрақтарды қою арқылы кейбір мәселелерді халыққа жеткізгіміз келеді. Сол мақсатпен біз подкастты түсіріп жатырмыз. Дәрігерлердің халық пен екеуінің ортасында кейбір мәселелер шығады негізі. Өткен подкастта да айтып өткенбіз. Халық кейде кейбір сұрақтарын тікелей қоя алмайды, немесе өздерінде сұрақтар туындап қалады, немесе дәрігердің өзінің тілінде деп айтайықшы, түсіндірген нәрсесін, түсіндірмелерін түсіне алмайды. Осы мәселелер негізі. Енді бізде Дархан бауырымыз бұл бізбен бірге бірінші курстан бастап бірге оқып, кейін жұмыс барысында араларымыз кішкене алшақтап кетті де, кейін бізге шақырту алған жайымыз бар Астана қаласынан. Дәрігер, енді өзіңіз туралы толықтай түсіндіріп, қайда оқыдыңыз, қай жақта жұмыс істедіңіз, сол жөнінде айтып кетсеңіз. Енді мен өзім Қызылорда қаласының тумасымын. Негізгі оқыған кезімнен айтайын. Ақтөбедегі Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан медицина университетін 2013 жылы бітірдім, аяқтап. Содан бері, сол 2013 жылдан бері дәрігерлік жұмыс атқарамын. Бірнеше қалаларда жұмыс жасадым, райондарда жұмыс жасадым. Қызылорда қаласында, Ақтөбенің Әйтеке би ауданында, Астана қаласында, Атырау қаласында жұмыс жасаған жайым бар. Енді осы соңғы кездері қазір Атырау қаласында жұмысымды ары қарай жалғастырып жатырмын. Осы өздеріңмен шақыртумен келіп, осылай бірге бір шаруаларды жасап, бірге осы клиниканың жұмысымен адамдарға деген көмегімізді барынша қолдан келгенше аямай еңбектенуге бірігіп жатқан жайымыз бар. Соңғы жұмыс орныңыз Астана қаласында қай жерде жұмыс жасадыңыз? Біздің бүгінгі подкастымыздың темасы соған байланысты болғаннан кейін сол сұрақты нақтылап кетсеңіз, енді барлығына бүкіл халыққа түсінікті болу үшін. Соңғы жұмысым осы Астана қаласының қалалық балалар ауруханасында, нөмір 2 қалалық балалар ауруханасында жұмыс жасадым. Ол жақта енді шыны керек көп кездесетін осы біздің бүгінгі тақырыпқа негіз болған эпилепсия диагнозы, ол көп кездесетін балалардың арасында сондай аурудың бірі болып табылды. Сол себептен ондай балалармен жұмыс жасап көрдік. 4 жыл тәжірибе жасаған екем ол ауруханада. Сондықтан сол алған тәжірибемен бөлісейін деп бір жағынан. Одан ары қарай да енді шектеліп қалмаймыз ғой, біздер дәрігер болғасын оқи береміз. Тәжірибеміз қатар жүреді, оның үстіне оқи береміз. Және сол жерде жұмыс жасап жүргенде Турцияның Стамбул қаласына тәжірибе алмасып барып келдім, сол жұмыстың атынан. Сол эпилепсия бағытында ғой, неврология, эпилепсия бағытында барып келдім. Ол да маған бір үлкен бір білім қосты деп айтсам болады. Түсінікті. Енді бізде, мен қосып кетейін, бүгінгі подкастымыздың негізгі тақырыбы бұл эпилепсия. Енді қалай деп айтсам екен, халықтың көкейінде жүрген сұрақтар. Бұл менің бауырым Руслан қояды. Одан кейін дәрігер жағынан кейбір дәрігерлердің өзіне де, бұл невролог, эпилептолог болмаған дәрігерлердің өзіне түсініксіз сұрақтарымыз бар біздің. Соларда мен қоям, осылай үлкен бір сұхбат құрамыз деген, үлкен бір пайдалы ақпарат аламыз деген үміттеміз, және мақсатымыз да сол. Сондықтан біздің бүгінгі тақырыбымыз бұл эпилепсия. Эпилепсия бұл қандай ауру, оған қатысты қандай мифтер бар, немесе қандай дұрыс емес жасап жүрген халықтың бұрыннан келіп қалған, түсініп қалған түсініктер бар. Осы жөнінде толықтай маманнан, тәжірибелі маманнан, шетелден тәжірибе алмасып келген маманнан сұрайтын боламыз. Ендеше Жалпы енді бірінші сұрақ бұл эпилепсия қазір халықтың арасында көбіне қойылатын сұрақ қой. Эпилепсия жалпы тұқым қуалайтын ауру ма?
Иә, бұл сұрақ шынымен де өте көп кездеседі. Өйткені көптеген ата-аналар ойлайды, баласында эпилепсия болса, сразу айтады, біздің тұқымда жоқ еді ғой деген сияқты сондай сұрақтар айтады. Мен өз әкесі жағынан сұрадым, аналар айтады кейде. Өз жағымнан бүкіл туысқандардан сұрадым, ешқандай бізде тұқымда жоқ деп айтады. Сондықтан ол эпилепсия даже ата-анасының біреуінде кездескен болған жағдайдың өзінде де ол баласында эпилепсияның қайталануы пайызы өте төмен. 3-4% ғана бар. Көп жағдайда 95-96% жағдайда дені сау бала туылады негізі ата-анада. Жалпы бұл тұқым қуаламайды яғни да? Тұқым қуалайтын түрлері бар. Аз. Олар бізде, значит, эпилепсияның ішінде түрлеріне бөлінеді. Соның ішінде тұқым қуалайтын түрі бар, иә? Көп жағдайда ол тұқым қуаламайды. Жалпы енді бұл менде осыған қатысты менде дәрігерлер жағынан сұрақ бар. Енді тұқым қуалайтыны бар деп айттыңыз, иә? Енді бұл генетикалық түрі ғой, эпилепсияның генетикалық түрі. Бұны біз қалай анықтай аламыз? Ол генетикалық түрі ме, түрі емес пе? Бұл бірінші сұрақ. Екінші сұрақ, егер анықталған күннің өзінде біз анықтадық дедік, генетикалық түрі бар екен. Енді бұл генетикалық түрін анықтағаннан кейін оның емі өзгере ме? Бұрынғы қабылдап жүрген еміне байланысты өзгеріс бола ма? Енді бұл жерде екі нәрсені анықтай кету керек, нақтылап айтып кету керек. Тұқым қуалайтын түрі деген бөлек болады. Генетикалық. Эпилепсияның көп пайызы негізі генетикалық болып табылады. Бірнеше гендердің әсерінен болып жатқан болуы мүмкін. Ал ол генетикалық болып, бірақ ол тұқым қуаламауы да мүмкін. Ол баланың өзінде бірінші рет генінде өзгеріс пайда болып, мысалы ата-анасында жоқ, но бірақ ол баланың өзінің генінде бұзылыс болды да, ол генетикалық себебі болуы мүмкін. Енді ол біз Қазақстанда оны анықтап жатады, анализдер алынады. Кейбір күрделі анализдерді шетелге бізден алып, бірақ шетелге жіберіп, солар арқылы анықтап жатады. Бұны анықтауға болады. Оны бірақ анықтағаннан кейін оны жаңағы өзің айтқандай еміне қаншалықты оның пайдасы бар. Бірінші оны анықтағанда біз себебін анықтаймыз, неден болып жатқанын. Екінші ол еміне, яғни таргетті ем деп аталады. Қазір арнайы сол генге қатысты емді дұрыс тағайындау. Кейбір түрлері бар, мысалға синдром Драве дейтін түрлері бар эпилепсияның. Ол кезде SCN1A деген генде бұзылыс болады, өзгеріс болады. Ол ген енді ғылыми түрде түсіндіретін болсақ, натрий каналдарына өзгеріс қой жерде. Ал бізде натрий каналдарына жаңағыдай блокаторлар ретінде табылатын карбамазепин деген дәрілер, ол эпилепсияға қарсы дәрі болғанымен де оны тағайындағанда именно осы диагноз түрлерінде ол керісінше одан самай қоздырып эпилепсиялық статусқа, яғни приступтардың жарты сағаттан көп ұзақ уақытқа созылып кетіп реанимацияға түсетіндей сондай жағдайға алып келуі мүмкін. Сондықтан оның маңыздылығы зор. Яғни бұл генетикалық анықтап алғанымыз анализбен маңызы зор ғой. Маңызы зор. Ол ауруды емдеуде кәдімгідей көмек қой. Біз мына нәрсені түсінуіміз керек та, эпилепсия дейтін ол кәдімгідей қоғамдық, әлеуметтік, социальный ауру ғой негізінде. Ол адамдар қоғамға қосылып кетуі қиын. Яғни бұны генетикалық біз анықтап алатын болсақ, еміне дұрыс бағыт беруге көп көмек тиеді. Өте керемет. Жалпы енді тағы да бір сұрақтар туындайды осыдан кейін. Бұл эпилепсия емделетін ауру ма жалпы? Толығымен айтып кетуге бола ма? Енді эпилепсия бұл негізі эпилепсияның өзі ол созылмалы мидың созылмалы ауру болып табылады. Ал халықаралық эпилепсияға қарсы лиганың анықтамасы бар бұл жөнінде. Яғни айыққан эпилепсия деп аударылады. 10 жылдан астам адамда мүлдем приступ болмайтын болса, және сол 10 жылдың ішінде соңғы 5 жылда ешқандай дәрі ішпеген жағдайда да приступтар болмаса, оны айыққан эпилепсия деп атайды. Ондай адамдар кездеседі, ондай адамдар талай болған. Енді менде дәрігер жағынан осы жөнінде сұрақ, енді қарама-қарсы жағына қарай. Кейде мынандай жағдайлар болып жатады. Бір немесе екі эпилепсияға қарсы дәрілер пайдаланып жатады. Бірақ соның өзінде де фармакорезистентный деп айтамыз ғой біздер, дәріге көнбейтін түрлер болады. Оларда екі дәріден асып көмектеспесе, келесі қадамы қандай болады? Одан кейін мынау қазір әлеуметтік желілерде көп таралған кето-диета деп айтып жатамыз. Осының көмегі қандай? Немесе тағы да бір түрі бар. Алматы, Астана қалаларында естіп жатамыз, операциямен емдеуге болады деп айтып жатады.
эпилепсияны операциямен алдын аламыз, толығымен жойып жібереміз деп айтады. Осы жөнінде толықтай. Бұл да өте маңызды сұрақтардың бірі негізі, фармакорезистентный түрі деген. Ол негізі фармакорезистентный түрі деп біз уже екі дәрі жай берілген екі дәрі емес, эпилепсияға қарсы екі дәрі, ол сол пациентке дұрыс тағайындалған және дозасы дұрыс болған екі дәрі көмектеспеген жағдайда оны фармакорезистентный деп айтамыз. Кейде болады, ол эпилепсияның именно ол түріне көмектеспейтін дәріні беру арқылы, бірақ ол көмектеспейтінін білеміз біз. Бірақ кейде сондай қателіктермен сондай дәрі беріліп жатса, ол адамға ол көмектеспеген фармакорезистентный деп айта алмаймыз, өйткені ол түріне ол көмектеспейді. Именно сол дұрыс тағайындалған және дозасы да дұрыс берілген екі дәрі көмектеспесе эпилепсияға қарсы, онда фармакорезистентный аталады. Енді фармакорезистентный түрлері болады, ондай болып жатыр. Ондай жағдайда біздерде кейде болады үшінші дәрі, кейде төртінші дәрі тағайындауымыз мүмкін, бірақ көп дәрінің берудегі бір қауіпті, ол интоксикация дейді, улануға алып келеді. Сол жағынан шамалы қиындық тудырады. Енді кетогенді диета туралы айта кететін болсақ, ол енді арнайы диета, ол жерде көбіне көмірсуларды азайтып, майлы көп жек жейді. Ол адамның организмде кетон деген дене түзіледі, ол миға қорек ретінде глюкозаның орнына соны тағайындалады. Ол бір жағынан, екінші жағынан ол тежеуіш ретінде, яғни эпилепсиялық приступтарды басуға қолданылады. Оны барлық адамға бірдей, барлық науқастарға бірдей қолдана бере алмаймыз. Себебі ол диетаны ұстай алмайтындар болады, кейде оған көмектесе алмайтын түрлер болады. Бірақ эпилептикалық энцефалопатиялардың кейбір түрлерінде синдром Ленокс-Гасто деген кейбір түрлері бар, соларға жақсы көмектесіп жатады. Өте керемет. Анау хирургиялық әдістер туралы. Хирургиялық әдістер енді Алматыда, Астанада нейрохирургия орталықтарында жасалып жатады. Оның негізгі жасауға оны іріктеліп алады, оны барлық адамдарға бірдей жасай бермейді. Ол ең біріншіден қаралады, ол ошақтың, яғни эпилепсия, мидағы эпилепсияны тудырып тұрған, судорогты тудырып тұрған ошақ қай жерде екенін анықтап алады. Сосын ол ошақ біреу ма екенін анықтайды. Біреу ма, бірнешеу болуы мүмкін ол. Ол бір түйір ошақты анықтаған өзінде де ол адамға өте маңызды, керекті жерде орналасқан ба. Мысалы, адамның қозғалысына жауап беретін мида орталықтар бар. Немесе біздің сөйлеуімізге жауап беретін орталықтар бар. Сол орталықтарға жақын орналаспаса, ондай маңызды емес орталықтарда болса, немесе біреу болса, оны отамен алып тастап жатады. Отамен алғаннан кейін 80-90% судорога қайталанбайтын жағдайлар болып жатады. Мынау осы жөнінде осы кезде бір енді бізді тыңдайтын қарапайым халық қой, сондықтан мына нәрсені түсіндіріп кетсеңіз, сонда қалай ол эпилепсия бұл, енді біз дәрігерлерге түсінікті, сіздің аузыңыздан естісе жақсырақ болады. Манағы айтып жатсыз, сөйлеу, қозғалу дейтін орталықтарға жақын орналасса, яғни эпилепсияның қоздырғышы ретінде не табылады? Не әкеледі эпилепсияға дейтін сұрақ қой. Эпилепсияның себебі, енді оның себептері өте көп. Манағы айтып кеткен генетикалық болуы да мүмкін, туа пайда болған ақаулар болуы мүмкін адамдарда. Сосын травмадан кейін, мысалы травмадан кейінгі, немесе инсульттан кейінгі тыртықтар бар. Тыртықтар, инсульттан кейін, травмадан кейін мида тыртықтар пайда болады, зақымдалған орында тыртықтар. Олар тоже судорога алып келетін сондай қасиеті бар. Сол негізгі себептері солар. Тағы да бір сұрақ, енді сұрақтың үстіне сұрақ туындап отыр. Енді бұл дәрігер болғаннан кейін бізге қызық, енді мана хирургиялық жолмен алып тастау 80-90% дейтін, енді керемет көрсеткіш қой, былай қарасаң, 80-90% жағдайда олардың эпилепсиясы қайталанбайтын болса, қарапайым халықтың қасына қосылады, кәдімгідей ел қатарлы өмір сүреді деген сөз ғой енді. Бірақ осы жерде айта кететін, ол барлығына бірдей келе бермейді да. Жаңағы қаралады, қай жерде орналасқан ошақтың қай жерде орналасқанына қаралады, және қаншалықты екен. Кейбір адамда біреу емес, бірнеше ошақтар болуы мүмкін. Біреуін алғанмен ол судорог приступтар қайталанып жатады, себебі ол басқа жерден тағы да шығып жатады. Және сосын жаңа адам өміріне қауіпті емес органнан маңызды емес органға жақын орналасу керек. Ошақтардың. Енді осы жөнінде қаншалықты бұл операциялар қолжетімді Қазақстанда? Немесе шетелде деп айтайықшы, жақын шетелдерде қаншалықты қолжетімді? Бұл енді бірінші мына нәрсе ғой, біз порталмен бара аламыз ба дейтін мәселе. Екінші мәселе, егер біз ақылы баратын болсақ, оның ақысы шамамен қаншалықты?
және қай орталықтарды өзіңіз кеңес берер едіңіз дейтін сұрақтар ғой. Бұл сұрақтар кейін туындауы мүмкін халықта. Жоқ, порталмен жасалып жатады. Астана, Алматы қаласында нейрохирургия орталықтарында жасалып жатады бұл операция. Бірақ таңдалады адамдардың арасынан. Оны алдын ала таңдайды. Оны таңдайтын өзі эпилептолог мамандар алдын ала таңдайды. Зерттеулер жасайды, бірінші зерттеулер жасайды, сосын барып ұсыныс беріледі, содан кейін барып ол хирургиялық отаға жіберіліп жатады. Өте керемет. Менде тағы осыдан бір сұрақ туындап отыр да, бізде мысалы Турциямен салыстырған кезде салыстырмалы түрде емделу тактикалары болады ғой, емдеу жолдары, айырмашылықтар бар ма біздің Турция мен Қазақстан? Турция мен Қазақстан хирургиялық жолмен болсын, тағы да басқа да жолдар арқылы енді айырмашылық бар ма? Турцияда мен хирургиялық жолын нақты айта алмайды екенмін, бірақ препараттармен, яғни как невролог, эпилептолог ретінде ол жақта емдеп жатқандарын қарадым. Енді біздің Қазақстан негізінде қалыс қалған емес, біздің Қазақстан әлемдік стандарттар бойынша ем жүргізеді, жұмыс жасайды. Сондықтан барлық жерде біз Қазақстаннан Турцияға барсын науқастар, Германияға барсын, Америкаға барсын, осы препараттар берілетін және тактикасы да сол. Просто бізде кейбір дәрілер Қазақстанда тіркелмеген дәрілер болады, солар бізде жоқ болып жатады, сол жағынан сәл қиындықтар тудыруы мүмкін. Ал негізінде емдеу тактикасы да барлығы бірдей шамалас. Жақсы, келесі сұрақ енді осыған байланысты. Мына балаларында мысалы судорога ұстап жатады ғой, жаңа приступ ұстап жатқан кезде көп ата-ана или мысалы қасындағы бір судорога ұстаған кезде, приступ ұстаған кезде адамдар көмектесуге барғанда жаңа қасық сұрап, жағын не істеп, тілін шығар деп жатады. Осы нәрсе қаншалықты дұрыс, немесе дәл сондай уақытта біз не істеуіміз керек? Мысалы көшеде бір адам көріп қалдық, талма ұстап жатыр да, приступ ұстап жатыр. Біз сондай уақытта не істей аламыз, не істеуіміз керек? Жалпы бұл нәрсе жаңа халық көбіміз білмейміз да, осы уақытқа дейін біздер ойлап келдік та, ауызға қасық тығып, жаңа тілін жұтып қоймасын, тілі кетіп қалмасын деп айтып жатады ғой. Осындай уақытта не істеуіміз керек? Жалпы дұрыс па жаңа қасық тығу? Негізгі ол бұрыннан қалған жағдайлар ғой. Негізгі қазіргі уақытта ол қасықты адамның, яғни приступ болып жатқан адамға аузына қасық немесе басқа да саусақ тығу, кейбірде шүберек бір нәрселер тығып жатады, чтобы тілін шайнап қояды немесе тілі ар жаққа кетіп қалады деп. Но адамның анатомиялық тұрғысынан адамның тілі негізі ол ары қарай кетіп қалмайды, біріншіден. Екіншіден, ол кезде жақтың бұлшықеттері қатты тырысып жатады приступ кезінде, ұстама кезінде. Сол кезде ол қасықты немесе қасық сынып кетуі мүмкін, ағаш қасықтар болса, немесе тісі сынып кетуі мүмкін. Ол сынған тісі бүкпе жолына қарай, яғни тыныс алу жолына кетіп, тұншығып қалу қаупі бар. Одан да көрі адамды аузына ешқандай нәрсе салудың керегі жоқ. Адамды бір қырына жатқызу керек. Өйткені адам кейде сол приступ кезінде құсып қалуы мүмкін, немесе сілекейі көп бөлініп, сол жаңағы тыныс жолына кетіп қалып, тұншығып қалу қаупі бар. Сондай жағдайда тек бір қырына жатқызу керек та адам. Ауамен оттегі берілетін үйдің ішінде болса, мысалы бір бөлмелердің ішінде болса, терезелерді ашып, сондай ауа беру керек болады. Сосын міндетті түрде осы жерде айта кететін жағдай, приступтың қашан басталғанын белгілеп алса, немесе көріп алса. Өйткені көп адамдар білмей жатады, қай уақытта болды, қанша уақытта болды, және де мүмкін болса видеоға түсіріп алған жақсы осы кезде. Өйткені біздерде болып жатады, көп адамдар туысқандарына айтсаң, енді бұрыннан эпилепсиямен бар туысқандар, эпилепсиясы бар туысқан адамдар, таныстары, олар уже түсінген, олар видеоға түсіреді сразу, үйренген әбден. Ал жаңадан пайда болғандар көбіне түсінбей жатады, кейде сұрақтар қойып жатамыз, видеоға түсірдіңіз ба деген. Олар енді туысқаны ауырып барып тұрған адамға ол бір мазақ қылған сияқты ғой негізінде. Сондай сияқты көреді бастапқыда. Сосын не айтып тұрсың дегендей кейде айтып жатады. Қалай видеоға түсіреміз, ондай кезде андай жағдайда видеоға түсіретіндей болмаймыз деп айтып жатады. Ал ол видеоға түсірудің маңыздылығы, мысалы қасындағы адамдар көргенін түсіндіріп береді ғой бізге. Мынандай болды, былай болды деп. Ал видеоға қарасақ кейде басқаша болып тұрады. Ол біздің бір 50% жағдайда негізінде диагнозды дұрысырақ табуымызға, түрін, яғни эпилепсияның түрін дұрысырақ табуымызға үлкен көмегі бар. Түріне байланысты емі жүреді ғой. Емі жүреді ғой, соған байланысты. Сосын тағы да бір жағдай, осы адамдар, мысалы бастапқыда солай болып түсіре алмай жүрген адамдар, мысалы видеоға түсіре алмай. Кейін бізде енді олар бақылауда жүреді, қаралып жүреді, ем алып жүреді. Уже бір жылдан кейін келгенде
уже видео өздері әкеліп тұрады ғой, түсіріп уже ше видеосын уже міне мынандай түсірдік кейде журналарына алып қояды, приступ мынандай уақытта болды, мынандай, ол журнал анау, ол да маңызды. Уақыттарына өте керемет. Иә, приступтың уақытын жазып қояды, қандай дәрі ішкен, сол уақытта мынандай дәрі іштік, мынандай уақытта болды, мынандай уақытқа дейін созылды деп, соны арнайтын арнайы журналдар арнап қойған дұрыс. Жалпы енді бұл диагноз дұрыс қою, бұл емнің дұрыс болуына үлкен әсері бар. Сондықтан да халық есе тыңдап отырса, осындай жағдайларды көріп жатса, ата-аналар балаларынан сразу жаңағыдай видеоға түсіруге ұялмаңыздар. Ол қазіргі уақытта заман дамып жатыр, дұрыс нәрсе деп есептейміз ол нәрсені. Уақытысын белгілеп, камераға түсіріп, видеоға түсіру, ол жағынан ұялмаңыздар. Телефондарды дұрыс бағытта пайдаланудың бір тәсілі ғой негізінде. Әйтпесе біз әлеуметтік желіде пайдаланамыз, ойын емес, басқа нәрседе пайдаланбаймыз көбіне. Негізі халық көріп отырса, өте керемет информация бұл. Бір-біріне таратса, жеткізсе дейтін нәрселер. Біздің де мақсатымыз сол ғой. Біздің мақсатымыз сол. Жеткізу. А то қазір бәрі ютубты қарайсың, бір керек емес нәрселер тұр, бір пайдалы нәрсе аз да. Сол үшін бір пайдалы болайық осы жүргенде. Пайдамыз тигізейік халыққа. Кішкене білетін нәрсемізбен бөлісейік, айтайық деген мақсат ғой. Енді күнде сіздердің алдыңызда мысалы больницада жүрген адам күнде 100 адам келсе, 100 адамға ол айта алмауы мүмкін да бір информацияны. Ал қазіргі уақытта мынау әлеуметтік желі деген нәрсе ол дұрыс нәрсе негізінде. Біз сол нәрсені дұрыс жағынан пайдалануымыз керек да. Енді менде келесі сұрақ мынандай ғой, бұл кісілердің енді эпилепсиясы бар адамдардың қалыпты өмірге қосылуы турасында сұрақ. Қалыпты өмірге қосылуы қалай жүреді олардың? Олар ұзақ уақыт мынау не деп айтамыз, эпилепсияға қарсы дәрілерді пайдаланғаннан кейін ол дәрілердің бір әсері бар ғой. Яғни олар кішкене ұйқышыл келуі мүмкін дейтін мәселелер бар. Сосын олардың қалыпты жұмысқа қосылып кетуіне қандай әсері бар? Немесе бұл кісілер енді өзінше бір қоғамның бір бөлігі, бірақ кейбіреулерінде мүгедектігі болады. Мүгедектігі бола туралы жас адамдар бар кейбір. Инсульттан кейін сондай эпилепсия болып қалған. Осыларға олар өздері мүгедек сезінгісі келмейді ғой. Әрбір адамға өзін сен мүгедексің деген айту ол ауыр тиеді да негізінде. Осы мәселе жөнінде не айтасыз? Олар қоғамға қалай қосылып кете алады? Енді бір шектеу бар ма, жоқ па? Бұл да бір үлкен мәселе ғой. Үлкен мәселе. Шектеу негізінде медицина тұрғысынан шектеу жоқ. Және де жұмыс орындарынан да арнайы бір шектеу жоқ. Көп жағдайда ол түсініспеушіліктен болады, мысалы. Жан-жағында жұмыс орындағы мысалы адамдардың немесе жұмыс берушілердің эпилепсия дегеннен қорқынышынан. Ол кезде мысалы жұмыс орнында келіп приступ болып жатса, судорога болып жатса, не істейміз деген. Сондай қорқыныштан болатын шектеулер ғой негізінде, ал арнайы шектеулер жоқ. Яғни оларға қандай жұмыстар болады деген сұрақтар ғой. Қандай жұмыс жасауға болады деген сияқты. Көп жағдайда егерде дәрі ішіп жүргенде приступтары болмайтын, немесе сирек болатын жағдайда кез келген жұмысты жасай береді, тек қана арнайы бір шектеулі ол биікте жұмыс жасау. Өйткені биікте егер стройкада биікте жұмыс жасап жатса, сол жерде приступ болса құлап кету қаупі бар. Сосын суда жүзу деген сияқты. Суда жүзгенде жүргізуші болу мысалы. Жүргізуші болу, жүргізуші болу ол да қауіпті, өйткені ол жалғыз өзі емес. Ол авария туғызатын болса, ол басқа адамдарды алып кетеді ғой. Сол себептен жүргізуші болу ол да қауіпті. Суда жүзуде мысалы қасында бір қарап тұратын адам, яғни 1 метр жерде бір қарап тұратын адам болмаса, бір бақылауда болмаса, суда жүзу тоже қауіпті бар. Сондай арнайы бір қауіп, яғни приступ кезінде болып қалатын қауіп тудыратын жұмыстар болса, солар болмайды, ал басқа жұмыстар жасай беруге болады, шамасы жетіп жатса. Енді осыған байланысты тағы да сұрақ, мына эмоционалдық жаңағыдай скачуха дейді ғой. Сосын мына ұйқының енді қазір көп адамдар стрессте жүреді, не істейді, бір тез ашуланғыштық, осындай нәрселер, сосын ұйқының қанбауы, жаңағыдай мына қазір гаджеттердің пайдалану, телефон, интернетте көп отыру, жалпы бұл ұстаманы тудыруы мүмкін ба? Жаңа нені приступты тудыруы мүмкін ба? Сұрақ түсіндім ғой. Жалпы
иә қазір көп адамдардың да ондай да сұрақтар болып жатады. Иә осы гаджеттерден телефон көп қарап кетеміз, немесе ұйқының дұрыс болмауы, ол эпилепсияны себебі ма деп сұрап жатады кейбіреулер. Ол негізі эпилепсияның себебі емес. Эпилепсияның себебі бар, сол себебін қоздырушы ретінде қолданылады. Мысалы, ең негізгі бірінші орында тұратын соның ішінде ұйқының бұзылысы. Түнде ұйықтамайтын болса, адамдар түнгі ұйқысын дұрыс реттемейтін болса, онда көп жағдайда сондай эпилепсиялық приступтардың күшейіп кетуіне алып келуі мүмкін. Ал гаджеттер, бағана телефондар, енді ол фотосенситивті дейді, яғни түрі. Көзіне жарық түскен кезде болатын эпилепсияның бір түрлері бар. Сол түрлеріне олар әсер етеді, бірақ ол түрлері ондай көп пайызда емес. Сондықтан именно сондай түрлерінде ол қауіпті, яғни күшейтуіне мүмкін, приступтардан тудыруы мүмкін. Ал басқа жағдайларда, ол мысалы түнмен көретін болса, жарықтан түнмен қарап жатып демалмайтын болса, ми тынықпайтын болса, ол да сол жаңағы ұйқының бұзылысымен бірігіп отырып, екеуі тоже әсер етеді сондай. Тағы сол осыған байланысты бір сұрақ, мысалы қазір жастардың бәрі түн ұйқысы негізі, жалпы жастар емес, адамның түн ұйқысы дұрыс емес негізі бар ғой. Мен өзімде де өмірімде де бар. Енді балалар болсын, үйдегі адамдар болсын, түнімен дұрыс ұйықтамайды, сағат 1-2-ге дейін жүреді, телефон шығып жатады. Өзімізде де сондай жағдайлар болып қалады. Бір телефонға кіріп кетесің, болды, ана жарықпен ұйқың келмейді, телефонды сөндіріп жатайын десең, вообще ұйқы келмей жатады. Осындай уақытта жалпы мына ұйқыдан деп айтып отырсың ғой. Ұйқыдан деген кезде сау адам жалпы осындай ауруға шалдығуы мүмкін ба, эпилепсия, осындай себептермен? Яғни ұйқы дұрыс болмау, сап-сау адам дегенде бұл жерде эпилепсияның жаңағы маған айналып келеміз ғой, эпилепсияның себебіне. Егер ол адамның мидың даму барысында немесе жүре келе мида сондай ақаулар жоқ, немесе эпилепсияны тудыратын ошақ жоқ деге, ол адамда мынандай жаңа сіз айтқандай ұйқының бұзылысы, гаджеттер эпилепсия тудырмайды. Ол эпилепсияны тудырмайды, өйткені бұл қосымша эпилепсиялық, яғни тудыратын эпилепсияның себебі бар адамдарда соларды күшейту үшін қоздырғыш ретінде жүреді болар. Бұны неге сұрап отырмын, что арнайы айтылып жатқан нәрсе бұл. Потому что көп адамдарға түнде дұрыс ұйықтамайды, ұйқысы бұзылған ғой, сол үшін сұрап жатырмын да. Ал бағана бірінші сұрағым ол эпилепсиямен ауыратын адамдардың жаңағы себеп бола ма деген сұрақ қой. Осы жерде қосып кететін нәрсе, енді бұл ұйқының дұрыс болмауы бұл дейтін көптеген аурулардың қоздырғышы ғой негізінде. Бұл айтайық, өзі бұрыннан сау адамдардың ауруға шалдығуына әкелуі мүмкін. Осы мәселе турасында мысалы, енді көптеген бұл мәселе турасында көптеген видеоматериалдар да бар, көптеген әлеуметтік желілерде де айтылады бұл нәрсе. Енді өзі денсаулықтың өзі көрсеткіштері бар ғой өзі. Дұрыс ұйқы, қозғалыс, дұрыс тамақ деген сияқты. Осы үшеуін алуға болады. Дұрыс ұйқы болмайды деген сөз, бұл проблема енді. Осыған, дұрыс ұйқы, осы жақында бір не естідім, ғылыми жаңалық. Ол жерде дұрыс ұйқының болмауы, ол жерде жүргізген екен, түнгі сменмен жұмыс жасайтындарды салыстырып қараған. Оларда біздер ғой. Көбіне түнгі сменмен жұмыс жасайтындармен салыстырған, оларда қатерлі ісік ауруы жиірек кездеседі, және жаңағыдай өмір сүру ұзақтығы қысқарады деп көрсеткен екен ол жерде де. Бұл ғылыми зерттелген екен солай. Сондықтан да уақытысымен ұйықтап, уақытысымен тұрып, негізі бұрында енді әкеміз, біз бала кезімізде де уже сағат спокойно не болып жатыр, спокойной ночи ма ол содан кейін ұйықтауға тырысамыз ғой сразу, бірақ таңертең ерте тұрып жатасың ше. Негізі сол кез күшті кездер да. Ол кезде гаджеттер жоқ қой. Ең жақсы мультик сол спокойной ночи малышыда көретін еді ғой. Ертеңгі күнді күтіп отыратын ең сол жалғасын. Одан кейін ол да өшіп қалады, тың деп тұрып қалады ғой, көрмейсің ешнәрсе. Так, одан кейінгі сұрақ, бізде мына эпилепсиясы бар адамдар енді қоғамға қосылуы кішкене қиындау ғой. Бұл адамдар спортпен айналысуға бола ма, жұмыс істеуге, одан кейінгі көп сұрақ, балалы болуға бола ма оларға? Яғни босану, бала көтеру деген сияқты эпилепсиясы бар адамдарға.
біріншісі жаңа спортпен айналысу, жұмыс істеу және балалы болуға вообще жоспарлауға бола ма бұндай кісілерге, эпилепсиясы бар кісілерге? Енді эпилепсиясы бар бірінші сұрақ спортпен айналысу. Енді спорттың жеңіл түрлері теннис ойнау деген сияқты, футбол, егер приступтары сирек болатын болса, және дәрі ішіп жүргенде приступтары басылып болмай жүргендер болса болады. Жеңіл түрлермен, жүгірудің жеңіл түрлері, жаңағы теннис, футбол деген сияқты Жеңіл спортпен спорттармен айналысуға болады. Ал күрделі травмаға алып келетін ондай спорттар болмайды. Штанга көтеру деген сияқты, да? Бокспен, карате деген сияқты кейбіреулер, таэквондо қатысты сондай кейбір қатысатындар айтады, ол уже республикалық деңгейде шығып жүрген ниет деп ше, жарысқа шығып жүрген спортсмен еді деп, мынандай жағдай болып қалды, не істейміз деп сұрап жатады. Ондай жағдайларда енді болмайды. Сұрақ енді ары қарай сұрақтың да жалғасы бар ма негізінде әлі? Осы жерде сұрақ тағы да мынау мидың жұмысымен байланысты айтайықшы, мидың жұмысымен байланысты спорттар бар. Мынау шахмат деген сияқты, тоғызқұмалақ, сосын одан кейін мынау қазір оны спорттың түріне қосып қойды, киберспорт. Осылармен айналысу, осылармен айналысу вообще қалай енді? Бола ма, болмай ма, әлде қатты зияны бар ма? Мидың жұмысы қатты қосылатын жұмыстар, ми шаршайтындай жұмыстар. Шахмат, тоғызқұмалақ ойнаған кезде болды деген естіген емеспін. Бірақ енді киберспорт в основном компьютермен ойналатын ғой. Телефонмен, компьютермен. Ол манағыға келеді, манағы. Қоздыруы себеп гаджеттермен, компьютермен ойындар ойнауы манағы қоздыруы мүмкін себептердің бірі. Сондықтан олар шектеген жөн, дұрыс болады негізі. Ал бағанағы сұрақ әйелдер жұмыс істеу, содан кейін босану, жүктілікті жоспарлап жұмыс да қысқаша айтып кеттім. Жұмыс енді жаңағы босануға бола ма деген. Енді жүкті әйел болып, осы жерде нақтылап айтып кететін бір жағдай бар. Негізі жүктіліктің алдында жүктілік болмай тұрып 6 ай жоспарлайды ғой енді. Көп жағдайда жоспарлау болады. 6 ай 1 жыл бұрын жоспарлап бастағаннан бастап, егер ол эпилепсиясы бар адам болса, жоспарлап бастағаннан бұрын уже невролог эпилептологпен бірге дұрыс дәріні тағайындап алған дұрыс болады. Өйткені ол болашақ баласына әсер ететін кейбір дәрілердің түрлері бар. Жүктілік кезінде әсер ететін, іште жатқан балаға әсер ететін. Сондықтан ол дәріні ол бұрыннан ішіп жүрген болса, ол дәріні мүмкін ауыстыруға мүмкіндік болса ауыстырып, жеңілдеу, яғни ондай әсер бермейтін дәрілерге ауыстыруға мүмкіндік болса ауыстырып, соның бәрін жоспармен жасаған дұрыс. Ал негізінде босанып жатқан адамдар, әйел адамдар бар. Бірнешеу десем де болады. Енді менде ары қарай тағы да сұрақ қойып кеткім келіп тұр осы жерде. Мынау босануға болатынға қатысты. Енді мен негізгі жұмысым мен қалалық перзентхана, сол жақта реанимация, ересектер жансақтау бөлімінің меңгерушісін. Енді маған қызық болып тұр да осы жері. Бұл кезде манағы сіз емдеу тәсілі өзгереді дедіңіз, яғни алдын ала дәрілер өзгереді. Немесе айтайық, беремін емес екен білген жоқ, біліп қалды, одан кейін бар дәрілерін өзгерттіңіз. Бұл жерде қандай, енді қалай деп айтсам екен, қандай қауіптерді қарайсыз бірінші? Жоқ, қандай қауіптерге қарап тұрып сіз дәрілерді өзгертесіз? Мысалы, мамасына қауіптерді қарайсыз ба, баласына қауіптерді қарайсыз ба? Или екеуіне бірдей қауіптерді қарап отырып өзгертесіз ба? Себебі дейтіні, мына нәрсені түсінуіміз керек қой, егер біз дәріні өзгерткен жағдайда, егер кішкене слабыйлауын беретін болсақ, онда мамасында ұстамау кездесуі мүмкін, күшейіп кетуі мүмкін. Одан балаға да зиян, одан мамасына да зиян. Одан кейін кейбір дәрілерді білеміз біздер, мынау ұрыққа әсер ететін білеміз, ұрықта бір өзгерістер тудыруы мүмкін. Осы мәселеге байланысты не айтасыз? Қандай критерийлер бар оны таңдауда? Негізі ол индивидуален дейді, енді әр адамға жеке өзіне қаралады, солай таңдалынады. Жаңағы кейбір дәрілер бар, баланың ұрықтың даму барысында ақауларға алып келуі мүмкін. Енді ол да 100% емес, оның да бір барлық балада сондай алып келеді деген сөз емес. Кейбір балаларда бірақ сондай ақауларға алып келуі мүмкін дәрілер бар. Ол дәрілерді ішіп жүргенде оны ауыстыруға, егерде ауыстыратын жағдайда ол әйел адамда приступтар күшейіп кететін болса, күшейіп кететін сондай қауіптілігі бар болса, немесе ол бұрын соңында ішкен ол дәрі оған көмектеспеген болса, онда
онда қаралады, ол дәріге ауыстырмауы да мүмкін. Ал егер де ауыстырғанда ол көмектесе алатындай болса, онда сондай жағдайда ауыстырамыз. Ал және оның дозасы қаралады. Мысалы, әйел адамның жаңа 2 қабат жүкті болған әйел адамда ол дәрінің дозасын сәл төмендетіп түсіріп көреміз. Негізі терапевтический доза деп аталады. Ол дәрінің яғни көп берілгендегі интоксикация, яғни улану себебіне жеткізбейтін доза, жоғары шегі, астыңғы шегі, ол аз дозада ішкенде көмектеспейтін доза. Соның екеуінің аралығы ол терапевтический доза деп аталады. Сондай дозада беріледі, ол дозаның өзінде де қараймыз енді. Егер де дозасын сәл түсіріп көргенде приступ болмайтын болса, сол ұстап тұратын болса, сондай жағдайда негізше дозасын азайтып берген дұрысырақ болады. Және де осы жерде қандағы ол дәрінің концентрациясын анықтап отыру маңызды. Осы сұрақты қояйын деп отыр едім мен. Сондай анықтап отыру маңызды. Өйткені әйел адамдарда жиірек бір айда 2 ай сайын бір сол қандағы концентрациясын анықтап отыру керек. Өйткені ішіп жатыр, бірақ қанда концентрациясы аз болуы мүмкін. Немесе қанда концентрациясы көп болуы мүмкін. Соны да нақты біліп отыру керек. Мынау бізде дейтін кейбір келетін, енді сіз өткенде бізге келіп, желтоқсан айында келіп консультация өткізген кезде, көп келген бізге келген сұрақтар, немесе бізге келген пациенттерде, олар дәрілерін ішіп жүр, бірақ эпилепсиясы приступ сол күйінде қалып қойған. Ешкім оның дәрісінің құрамына, қандағы дәрісінің концентрациясын анықтамаған, ешкім оны ауыстырмаған, дозасын көбейтпеген дейтін мәселелер көп болды бізде. Енді осы мәселелер жөнінде сол мана қойғым келген сұрақ, енді өзіңіз жауап беріп кеттіңіз. Қанның құрамында концентрациясын анықтау дейтін нәрсе бар ғой, значит. Бар, иә. Қанның құрамында концентрациясын анықтау ол маңызды. Өйткені кейде болып жатады біздерде. Дәріні беріледі, берілген дозасы өте аз. Бірақ ол енді ол науқас адамдар ол білмейді ғой өзінің дозасы аз екенін. Олар ішіп жүре береді, мен ішіп жүрмін, бірақ көмектеспейді деп айтады. Бірақ негізінде оның, мысалы, балаларда болса салмаққа есептеледі, ересектерде енді өзіне арнайы есептеледі. Сондай жаңа терапевтический доза дейді, соған жеткізілу міндетті негізінде. Сосын дәрінің көмектеспеген екеніне көз жеткізу де, оған жеткізбейінше, терапевтический дозаға жеткізбейінше, оны көмектеспейді деп айта алмаймыз. Мана фармакорезистентный деп айтып, кейбіреу айтады, дәрі ішеді, мысалы, аз дозада ішкен, бірақ оған көмектеспейді деп ауыстырып тастайды басқа дәрі. Немесе екінші дәрі қосып тастайды. Бірақ негізінде оның дозасын көтермеген да. Ол дозасы бағана бастапқы дозада қалып қойған. Сол себептен оны фармакорезистентный деп айту қиын. Қолдан жасап алған фармакорезистентный болып кетуі мүмкін, қолдан жасап алған. Бұл енді халыққа өте керемет ақпарат қой енді. Егер де сіздердің туысқандарыңыз эпилепсиямен ауыратын болса, немесе балдарыңызда эпилепсия бар, сіз дәрі беріп жүрсіз, дәрігер тағайындаған. Бірақ әлі күнге дейін эпилепсиясы бар болатын болса, міндетті түрде сіз тексеру керексіз оны. Бұл доза сізге жеткілікті ме, жеткіліксіз бе? Немесе бұл сіздің балаңыздағы, сіздің туысқаныңыздағы эпилепсияның түрі бұл фармакорезистентный ма? Яғни дәріге көнбейтін эпилепсияның түрі ме? Осы нәрсені айырып алған дұрыс та. Енді өте керемет жауап, өте керемет жауап. Біз енді өзім дәрігер ретінде керемет жауап алдым деп ойлап отырмын. Себебі менің де білмейтін нәрселерім бар. Біз дәрігер болғаннан кейін біздің бағытымыз эпилепсия емес. Сондықтан қазақ айтады оны, торғай сойса да қасапшы сойсын дейді ма? Шымшық сойса да қасапшы сойсын. Бәрімізге сол медицина жағы қызық болып отыр ғой, не деген бар. Так, келесі сұрақ, бізде адамдар, мысалы, қоғам бұл эпилепсиядан қорқады ғой енді. Мысалы, эпилепсиясы бар қызды қосылғысы келмейді, жаңағы үйленгісі келмейді, или эпилепсиясы бар жігітпен күйеуге шыққысы келмейді деген сияқты. Жалпы неліктен қоғам бұл дерттен қорқады? Көп жағдайда қорқып жатады, ол приступты көрген, жаңағыдай эпилепсиялық приступтарды көрген адамдар қорқып жатады да. Ол көрінісі де бір қорқынышты ғой, бір қарағанда енді. Енді медицинадан хабар жоқ адамдар болса, ол қорқынышты. Сондықтан сол үрей оның ойында қалып қояды да. Ол содан кейін ол бір қорқыныш, адамның ойында қалып қойған бір қорқыныш, ол қайтадан сондай көрсе, біздегі жаңа мифтар бар ғой, тұқым қуалайды, не істейді деген. Сол нәрседен қорқады негізі халық. Ол да бар, иә. Тұқым қуалайды деген мифтар бар, иә. Мысалы, әйел адам алса, оның баласы эпилепсиямен ауырып туылады деген сияқты. Және де аурудың өзі де бір жағынан, бірақ барлық эпилепсиямен ауыратын адамдардың барлығында ондай приступтардың түрлері көп. Сондықтан барлығын бірдей дірілдеп, есіне танып қала бермейді. Оның түрлеріне байланысты.
біздер енді өзіміздің клиникамызда жалпы қабылдау жүргізіп осы именно эпилепсиямен дәрілерінің жаңағы несі бар ғой, дозаларын қойып қарап қабылдау жүргізіп осы халыққа көмектесе аламыз ғой алдағы уақытта да. алдағы уақытта иә, алла қаласа көмектесеміз. енді атырауда да айналып жатқан адамдар бар болар, жоқ емес қой негізінде. жоқ, мен өзім білмеймін, иә, просто айтып жатқаным ғой. мен де нақты білмеймін, өйткені жақында келген. бірақ енді өз жағымыздан көмегімізді аямауға тырысамыз енді. енді мына нәрсені толықтай халыққа айтып кеткен дұрыс болатын болар деп ойлаймын. Эпилепсия бұл үкім емес, бұл приговор емес. Эпилепсия бұл бақылауға болатын дерт. Біз бұған келісеміз, біз бұған көзіміз жетті. Енді осы жерден жақсы нотада бір аяқтауымыз керек болды подкастымызда. Негізі эпилепсия туралы мен ойлауымша көп әңгіме созып айта бұл дейтін күні түні отырып алып дәрігерлердің арасында бұл турасында спор көп. Бұлардың эпилепсияның мынау түрлері бар ғой, біз білмейтін түрлері көп негізінде. Жаңадан ашылып жатқан түрлері бар. Енді қызық өзі эпилепсия. Кіріп кетсең ішіне жүре беруге болады. Ғұмырымыз да жетпей қалатын сияқты кейде оны тануға. Енді мына мәселе қатты бір қызық болып тұр өзіме. Бір сондай қызықты бір оқиға болды ма, қызықты бір науқастарыңыз болды ма, бір ауыр науқас деп айтайын десем, эпилепсияның барлығы жеңіл емес негізінде. Қай-қайсысы да жеңіл емес. Оған дозаны подбирать ету, со дозаға дейінгі ұстамалардың қайталануы, оған уайым, бұлардың барлығы мен реанимацияда, общий реанимацияда істегеннен кейін осының барлығының өтуі дәрігерге қатты бір стресс негізінде, емдеуші дәрігерге. Сондықтан ауыр жағдай емес, маған өте бір қызықты жағдай өзіңіздің өміріңізде вау деп қалатындай жағдай болды ма дегенім ғой. Енді вау деп қалатындай емес, бір жағдайды айтып кетейін. Енді ITKB-де жасадым районда. Сол жерде жасап жүргенде бір үлкен ер кісі болды. Прямо эпилептический статус дейді, маған ұзақ жарты сағаттай прямо судорога болып, сондай реанимацияға түсіп, сонымен мені шақыртты. Барсам, дәрісін ішіп жүр негізінде. Тұрақты дәрісін ішіп жүр. Апасы келді, бір апасымен сөйлестім. Осындай біраз жылдан бері учетта тұрады екен, дәрісін ішіп жүр деп айтты. Сосын дәрісін сұрастырдым, қанша дозада ішеді, қалай ішіп жатыр. Сөйтсем манағы айтқандай, дозасы өте аз ішеді екен. Және жұмыс жасайды, жұмысқа бара алмайды. Күнде судорога болады дейді. Сосын реанимациядан шығардық, жағдайын жақсарттық. Одан дәрісін, дозасын дұрыс тағайындап, дұрыс подбирать етіп берілдік. Содан бізден шығып кетті. Шығып кеткеннен кейін әпкесі 2 аптадан кейін ба, 3 аптадан кейін ба келіп тұр маған. Тамақ келіп тұр маған жұмысқа. Сізге рахмет дейді. Інісі жұмысқа қосылған ғой, уже приступтар басылған. Жұмысқа қосылды дейді. Қазір бұрын жұмысқа бара алмай қалған кезде кейде орын жабу үшін мен барып тұратын едім дейді да. Мен барып тұратын едім. Кейде енді керек қой, енді ақша табатын не, сосын жұмысқа сол бара алмай қалатын кезде болады дейді. Сол кезде мен барып тұратын едім, қиын болатын еді дейді, сондай жағдай. Қазір вообще судорог қайталанған жоқ. Жұмысын жасап жатыр дейді. Сізге үлкен рахмет деп сөйтіп келген болды. Сол үлкен қуаныш. Енді ондай халықтан бір рахмет естейміз ғой. Бізге сол үлкен бір. Енді біздің сол негізгі дәрігерлердің негізгі мақсаты сол ғой. Біз сонымен мен бір өзімнің нелеріме туысқандарыма айтамын ғой. Менің жұмысымның кайфы сол деймін да. Біреулер дейтін бір өзінің жұмысынан бір ләззат алады, мысалы бір суретін салады, или айтайықшы мынандай бір дизайн жасайды, содан бір соны жасағаннан кейін барып өзіне бір қарап отырып, менің әкем өзі строитель негізі, өзінің жасап қойған үйде дейтін забор салады, қора салады, соны жасап қояды да сыртына қарап тұрып, ұсқыннан көрініп тұрады енді, кайфовать етіп, рахаттанып, темекісін шегіп тұрған ше. Біздің жұмысымыздың кайфы сол да енді. Бізге келеді пациент, енді қандай ауыр болсын, жеңіл болсын, соның бір кәдімгідей шығып, сап-сау болып шығып кетіп жатқанын көрген кезде, сол кезде түсінесің де, бұл жұмыс. Жалпы дәрігерлік деген ол оңай жұмыс емес қой негізі. Көп адам ойланып түсу керек сияқты бұл салаға да. Алдағы уақытта мен мына осындай подкастта именно дәрігер мамандық таңдаудағы қалай таңдау керек, не үшін таңдау керек, осы подкастта жалпы алдағы уақытта айтқым келеді осындай мәселелерді. Жалпы дәрігерлікті таңдау ол бір оңай емес негізі. Бір армандап, бала бір сондай болып. Мен өзім жалпы бала кезімде көп ауырдым да.
и бала кезімнен арманым болды врач болу ше. Оны менің қасымда класстастарым да мұғалімдердің бәрі біледі. Мен 6 класстан бастап сол биологияны оқып дайындалып арманым болды жалпы. Сол сияқты дәрігер болу үшін негізі армандау керек бар ғой. Ол жұмысты жақсы көріп бір халыққа бір пайданы тигізейін деп істемесең анау адам шыдамайды негізі да. Енді қазіргі жағдайда мынандай ғой, енді дәрігерлікке кейбіреулер бар, мынау жалақысы жоғары деп келетіндер бар. Келеді де бір 2 ай істегеннен кейін барып басқа мамандық таңдап кетіп жатқандар көп қой. Кеше осы бір видеоны көрдім тоже. Бір ненің медсестраның айлығы турасында айтып жатыр да, 201 бәле мың. Сосын жаңа кірпік салатындар да, ол миллионның үстінде алады екен да. Ананы курс оқыды, қанша жыл оқыды, мысалы 3 жыл колледж оқыды деген сияқты. Медицинада дәл солай ғой, жаңа миллиондап таппайсың, бірақ андай не істейтін. Алғысына шамалы. Өзі бір осы подкасттың да негізгі мақсаты, қазір бізді көріп отқан көрермендер бір пайдалы нәрсе алып кетсе. Ең болмағанда бізді көріп отқан науқастар емес, тіпті қарапайым халық көшеде кетіп жатыр, біреу эпилепсиясы ұстап қалып, аузына қасық тығып ағаш тықпаса екен деген мақсат қой негізінде. Хотя бы осындай нәрсені кішкентай нәрседен біліп отырса, оның өзі біз үшін үлкен жеңіс. Біздің осы істеп жатқан мына ісімізге біз ешкім ақша төлемейді ғой негізінде. Өзіміздің инициативамыз, Руслан бауырымның негізі көптен бері армандап жүрген нәрсесі, оны біздер қолдап алып кеткен ісіміз, сондықтан енді өте керемет нәрсе болатын еді, егер де осы нәрсені білген болса. Сол үшін енді Дархан бауырым, Дархан Бақытұлы келгеніңізге өте көп рахмет. Алдағы уақытта мынау көрермендерге бір сұрақ, бұл эпилепсия турасында ұзақ айтуға болады. Және осы видеоның астына қандай сұрақтарыңыз бар? Эпилепсияға байланысты мүмкін біз қамтылмай кеткен сұрақтарыңыз бар. Соларды толық сізде егер туысқаныңызда болатын болса, бір сұрақтарыңыз туындаған болатын болса, немесе дәрігерге барып, оның жауабын ала алмай жүрген болсаңыз, комментарийге жазып кетсеңіз болады. Және бұл видеоны таратсаңыз деген бізде өтініш. Және келесі тақырыпқа байланысты, Руслан бауырым. Келесі тақырып енді білмеймін, біздің именно клиникамыздың жұмыс істеп жатқан ең бір несі ғой, қалай айтса болады екен, бағыты. Именно врач-неврологтарға қатысты грыжа мәселесінде қозғасақ, келесі подкастта. Оны енді уақытының бәрін жоспарлай жатамыз. Келесі подкастына несі грыжа мәселесіне қозғаймыз. Грыжа мәселесі, омыртқаралық грыжа, енді грыжаға байланысты қозғасақ, тек қана дұрыс сұрақ болатын бар. Грыжа мәселесінде мифтер көп, грыжа мәселесінде дұрыс емес ем көп, грыжа мәселесінде көптеген қате ұғымдар бар, грыжа мәселесінде 100% операция істеу керек дейтін мәселелер бар. Енді бұл жерде нейрохирургтарды шақырып жүрсек өте керемет болатын еді, бірақ енді әзірше невролог. Бұл отдельно шақырайық, бірінші неврологты. Енді грыжа мәселесінде өте көптеген енді келіспейтін немесе өте көптеген сұрақтар бар. Халық арасында да кездесетін, бізге келетін пациенттердің де өте көптеген сұрақтар бар. Сондықтан келесі подкасттың тақырыбы сол грыжа қылсақ. Мәселесіне, сұрақтарыңыз болса, алдын ала қойып жүрсеңіз, өте керемет болады біздер. Чтобы сіздердің ойыңызда, көкейлеріңізде жүрген сұрақты іріктеп алып, маңыздысын және көп адамның қойған сұрағын біз жазып алып, сол дәрігерге қойсақ жақсы болады. Алдағы уақытта қандай тақырыптарды қозғаған сізге ыңғайлы, қандай тақырыптарда қандай дәрігерлерді көргіңіз келеді біздің подкасттан. Осы нәрселерді комментарийге жазып кетсеңіз, сіздің комментарийлеріңізді міндетті түрде оқимыз. Бізбен бірге болыңыз. Келесі кездескенше сау болыңыздар.